мемлекет ең үлкен нәрсе енді мемлекет қой. Мемлекеттен түсетін болсақ, кішірейетін болсақ, ол орта болуы мүмкін. Енді одан түсетін болсақ, кішірейетін болсақ, ауқымын кішірейтетін болсақ, ол отбасына түсеміз. Отбасына түсеміз. Сондықтан ана мемлекеттің мықты болуы, ортаның мықты болуы сол анау жаңағы отбасын құруда жатыр. Отбасын құруда жатыр. Түсіндіңіз бе? Өйткені не дейді? Қазақта айтады. Дана халқымыз отан отбасынан басталады. Отан отбасынан басталады. Сондықтан бүгінгі таңда біз осы мемлекетіміз мықты, халқымыз күшті болу үшін біз алдымен осы отбасы мәселесін талқылауымыз керек. Өзіміздің отбасы институтын қайта көтеруіміз керек. Қазақта отбасы институты қалай болды? Ол қалай басқарылды? Қыз қалай тәрбиеленді? Ол қалай тәрбиеленді? Немесе жаңағы осы біздің қозғап отырған отбасын құру, үйлену, тұрмыс құру мәселесі қалай жүзеге асты? Мысалы, оның астына үңілетін болсақ, бұл целый жаңа бүтіндей бір институт ол жерде. Ол жаңағы қызды ұзату. Ол өз алдына бір үлкен мәселе. Бір мәдениет. Енді сол қызды жаңағы немесе жаңағы әлгі жігітті, ол жігіттің ұнатқан қызын таныстыру. Ол қалай жүзеге асқан? Сапшине жаңағы театрда көрді, болмаса университетте көрді. Ойбай мынау кім Сапшине нөмірін сұрап алды, Сапшине жаз, солай жүзеге асты ма, әлде басқаша жолмен жүзеге асты ма? Сондықтан біз бүгінгі таңда құрметті жамағат, біз өзіміздің осы қазақтың өзіміздің мәдениетіміздегі отбасы институтын біз қайта жаңғыртуымыз керек. Сонда мен ойлаймын, бұл келешекте бар ғой, келешекте емес, оны бүгінгі таңнан біз бастауымыз керек. Ол енді мешіттің жанында бола ма, ол енді жаңа мемлекеттік деңгейде акимат жаңағы құзырлы органдардың жаңағы тарапынан ба, арнайы бір орталықтар ашылу керек секілді. Сол жерде осы отбасы құру жаңағыдай. Ол жаңағы бизнес тренингке адамдар барып атыр, барып атыр. Бірінші біз бизнес тренинг емес, бірінші біз отбасын сол қоғамның бір қоғамның негізгі тірегі адам ғой. Ал адам ақша тауды ойлап кеткен. Қалай жаңағы бір диетаны ұстап, сып-сыпта жаңа не дейді жаңағы былай жүруді ойлап кеткенде, бірақ біз негізгі қоғамның бір несі адам ғой, ол бір мүшесі, негізгі нақты мүшесі. Ол адам болмаса бұл дүниенің не қажеті бар? Сондықтан біз ойлаймын, осы жаңағы жағын біз отбасы құндылығы мәселесін біз тереңірек көтеруіміз керек. Оған жаңа мынау ақсақалдар болсын, көне көз қариялар болсын, соларды апа әжелерді біз тартып, кезінде бізде қалай болды? Отбасында әйел затының рөлі қандай болды? Дұрыс жаһандық дамуымыз керек, өркендеуіміз керек, алдыңғы қатарлы елге қосылуымыз керек. Бірақ ол қосылу жаңағы жалаңа шешінумен, болмаса жаңа әйел затының жаңа қолына құқықты берумен жүзеге аспайды ол. Дұрыс, біз дамиық, өркендейік, алдыңғы қатарлы елге қосылайық, бірақ біз өзіміздің мәдениетімізді біз жоғалтпауымыз керек. Вот сол кезде біз ұтамыз. Сол кезде біз ұтамыз. А енді жаңағы біз дан өркен деп алып, біз ертең жаңа баламыз келіп тұрса, мен өзім білем, сен араласпа, бұл менің тіршілігім, мен өмір менікі деген әңгіме айтып тұратын болса, онда біздің жаңағы ол біз қандай біз қоғам боламыз біз? Сонда мен ойлаймын, осы біз осына жамағат болып, ел болып біз осыны қолға алып, осы төңірегінде біз жастарға жаңағыдай осы отбасын құрудың оның маңыздылығы деген нәрсені біз айтуымыз керек секілді. Ол отбасы деген нәрсе, ол бүгінгі Алла сақтасын, мына Валентин деген нәрсемен шешілмейді ол. Оны қазір адамдар солай ойлайды. Сол кезде біреуді ұнатып қалсаң, соған бірден анкета жазсаң, ол шынайы махаббат, өздері білмейді ол махаббат деген не нәрсе екенін. Сендердің сол ажырасып атса, сол қайда сол махаббат?
Sen айтқан махаббат қайда сонда? Сонда сендердің айтып тұрған махаббатың сол бір айдан болмаса, екі айдан болмаса, екі жыл, үш жылдан аспай қалды ма? Демек ол жалған нәрсе, алдамшы нәрсе. А біздің бабаларымыз қалай тұрды? Қалай жасады олар? Сол мәселені қалай шешті? Сондықтан бүгінгі күн тәртібіндегі нәрсені біз осыны жоғары қолға алуымыз керек. Ол намаз оқылады, Құдайға шүкір, ораза ол ұсталады, ол әр адамның жеке басының шаруасы. Ал енді мынау жаңағы біз кейел боламыз десек, ол біз бірінші не дейді, бесігіңді түзе демекші, сол бесіктің алдында тұрған сол отбасы құру мәселесін реттеуіміз керек, құрметті жамағат.